Кеше шілденің 4-нен 5-не қараған түнде Ақжайық қонақ үйінің бірінші қабатындағы The Guns Roses Pub мейрамханасындағы өрт таңғы 6:35-те толықтай ауыздықталды. Жалпы ауданы 3400 шаршы метрді шарпыған тілсіз жауды сөндіру жұмыстары кешкі сағат 21:50-де басталған. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар қызметі департаментінен 70 адам және 19 техника жұмылдырылды. Сондай-ақ жедел жәрдем және ішкі істер департаментінің қызметкерлері таңға дейін тынымсыз жұмыс жасады. Оқыс оқиға кезінде Ақжайық қонақ үйінен 30 мейман шұғыл түрде көшірілді. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір оқиғаның шығу себебі мен келтірілген шығын көлемі анықталу үстінде. Предварительные, сейчас точно не знаю, но... Аталған оқиғаға байланысты қазір кезде төтенше жағдайлар комитетінің арнайы комиссиясы құралады. Олар келіп, жұмыстың орындалысын жеке құрамның атқарған қызметін толық тексеретін болады.